Сәлеметсіңдер ме, балалар? Сабақтың тақырыбы – сумен байланысты аңыз әңгімелер. Сабақтың мақсаты – оқылым мәтіні мазмұны бойынша жалпы және нақты сұрақтарға жауап беру, тілдік ерекшеліктерін анықтау, мәтіндегі ақпаратты шынайы өмірмен байланыстыру. Сабағымызды бастамас бұрын, мақал мәтелге назар аударайық. Су жүрген жер береке, ел жүрген жер береке. Судың да сұрауы бар. Бұлақ көрсен, көзін аш. Су бар жерде ырыс бар. Мәтінді тыңдайық. Мейірім, мысал. Мұз сұп-суық, күн ұзақ шатырға ілініп, міз бақпай тұра беруден жалықпайтын. Балалар қызығып ұстағысы келсе, өзінің сұп-суық денесімен қарып алатын. Оған адамдардың мейірімі жетпейтін еді. Ол өткен кеткеннен мейірім күтіп ұзақ тұрды. Мейірім үшін өзін құрбан етуге, еріп су боп кетуге бар еді. Көктем келді. Күн шықты. Күн жер бетіндегі тірліктің бәрін бірдей көретін. Кенет мұзға көзі түсті. Солақ екен, күлім деді. Неткен сұлу, деді күн. «Сен де», деді мұз. Мұздың тұла бойы балқып, бірте-бірте еріп бара жатты. Оқылым тапсырмасы. Бірінші тапсырма. Мәтінді мәнерлеп оқып, мазмұнын тілдік ерекшеліктерін алдыңғы тақырыппен салыстырыңдар. Дескриптор. Мәтінді мәнерлеп оқып, мазмұнымен танысады. Оқылым мәтіні мен алдыңғы мәтіннің мазмұнын салыстырады. Оқылым мәтіні мен алдыңғы мәтіннің тілдік ерекшеліктерін салыстырады. Өз жауаптарыңызбен салыстырыңыз. Мазмұны. Бірінші мәтін. Қазақ халқының өмірінде жауын шашының алатын орны ерекше екенін тілге тиек еткен. Екінші мәтін. Мейірімділік ең ұлы қасиеттердің бірі. Басқа жандарға жан жылуын, ізгі ниетін білдіру көрінісі. Тілдік ерекшелігі. Бірінші мәтін. Жауының дер кезінде түспеуі немесе мүлде жаумауы елдегі қуаңшылыққа, малдың жұтауына алып келеді. Екінші мәтін. Оған адамдардың мейірімі жетпейтін еді. Мейірім үшін өзін құрбан етуге, еріп су боп кетуге бар еді. Келесі жазылым тапсырмасы. Үшінші тапсырма. Диалектологиялық сөздіктерді пайдаланып, төмендегі сөздерге түсініктеме беріңдер. Дескриптор. Сөздіктерді пайдаланып, сөздерге түсінік береді, орфографиялық нормаға сай жазады. Өз жауаптарыңызбен салыстырыңыз. Ауыт – жүк артатын нар түйе жазысы. Дән суы – орақ суы. Топырақ суы – егінге бірінші рет берілетін су. Орақ суы – егін бас тарта бастағаннан кейін берілетін үшінші су. Жазылым тапсырмасы. Төртінші тапсырма. Су сұрағанға су беру парыз. Тақырыбына ой толғау жазыңыздар. Дескриптор. Берілген тақырыпқа ой толғау жазады, өз ойын нақтылап, жинақтап келтіреді. Өз жауаптарыңызбен салыстырыңыз. Су тіршілік көзі, өмірдің қуаты. Судың да сұрауы бар деп бекер айтпаған. Сол үшін біз суды орынсыз және босқа пайдаланбауымыз керек. Су болмаса, біз өмір сүре алмаймыз. Себебі, айналадағы қажетті өмірге заттардың барлығы сумен байланысты. Су сұрағанға су беру парыз. Себебі бұл қайырымдылық деп аталады. Егер біз қайырымды болсақ, әлемде қайырымды адамдар көбейеді. Жазылым тапсырмасы. Бесінші тапсырма. Мәтінді көшіріп жазып, есімдіктердің астын сыз. Қазақстан бойынша 20 мыңнан астам, ал тек Маңғыстау өлкесінде 4168 құдық болған екен. Олар көшпелі халқымыздың өмір тіршілігінің көзі болып саналғанмен, бүгінде олардың көпшілігінің күтімі болмағандықтан, көзі бітіп, суы тартылып, істен шыққан.
жеті қабат жер астындағы судың ашы тұшысын тап басып таба алатын, оның мол аздығын алдын ала болжайтын білгір құдықшылар аз болмаған. Ши өсіп тұрған жерлер мен жантақты ойпаттарда тұшы су көздері мол және олар жер бетіне жақын болып келеді. Дескриптор. Мәтінді көшіріп қайта жазады, есімдіктерді тауып, астын сызады. Өз жауаптарыңызбен салыстырыңыз. Есімдіктер. Олар, олардың, оның, олар. Оқу тапсырмасы. Қосымша әдебиеттен жер-су атауларына қатысты аңыз әңгімелерді тауып оқып, өз сөздеріңмен баяндаңдар. Дескриптор. Қосымша әдебиеттерден жер-су атауларына қатысты аңыз әңгімелерді оқиды, өз ойын еркін жеткізеді. Кері байланыс. Бағдаршам әдісі бойынша. Қызыл, мен ештеңе түсінбедім. Сары, маған әлі де түсініксіз деу. Жасыл, маған бәрі түсінікті. Балалар, осы үш түстің біреуін таңдап, мұғалімдеріңізге жібересіздер. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.